все. Я вот, Геное, вот заехали, да, в Геное? Ой, Геное, говорю. Ты чё? Ментон. Геное мы как бы направляемся в Италию. С карт. Забили такой маршрут. Ну, получается, мы в Ментоне. В Ментоне. Да. Заехали. Да, вот по правой стороне у нас море. Море, вон, посмотри, какое. Покажи, какое. Да. Да, да? Красивый цвет, да? Два цвета. Ментону едем, сейчас уже вот прям границы будем проезжать. Мы здесь провели, наверное, неделю, да? Так сказать, выкладывая видео. Поскольку YouTube не дает сразу каждый день выкладывать видео. Кунде-кунде бермейтинге, да? Я тогда сразу люблю. Да, 40 видеодан гана берет. 40 видеодан гана берет. Шорт именно, шорт. Шорт именно. Каша видеолар. Да. Сол. Күн, бірақ жел көтеріп кетті бүгінде. Бүгін жел. А так, он, қара адыхайшылар, да? Біразда шомыл жатыр. Біз де шомылдық, да? Да. Уже жетті ма бізде? Кішкене. Жетті ма? А? Через 800 метрах круговое движение. Машинада саяхаттауды өзінің плюстары минустарда бар, әрине? Плюстарды минустарда бар. Люди бар, өте агрессивный. Иә, француздарда. Особенно ер адамдар. Иә. Или маған солай показалось. Иә. Айғалайды да, блядь, мы ғылама бірдеме. Иә, жеті, либо ол ұлтқа байланысты ба, кім білет? Иә, жай бір жай болмашы нәрсеге шамдан шыға келеді. Иә. Жоқтары қайнап. Мүмкін қазіргі осындай оқиғалар болып жатқаннан кейін ба? Қазіргі мүмкін много вековой оқиғалардың олардың үлкен намыстары ма білмеймін, ұлттары ма сондай, ұлттарына сәйкес кім білет, сол ол да бізге тиеді кішкене. Иә, енді шет жағасы тиіп жатыр бізге де, өйткені себебі осы ортада жүрміз, осы ортада айналған ортада өз көзімізбен, өз терімізбен, как это, өз нашой. Орысша сөйлейтіндегі адамдар көп. Осы жерде кім білет, ұлттары қандай, кім, біз олармен сөйлескен жоқпыз. В принципе, оны да жоқ. Әне, қыздарды сырбатыр видеоға. Иә. Мындай ғажап деген мынандай теңіз, түсі вообще ғажап, иә? Иә. Тура көздерімен қарасаң вообще прям қуанасында бірдеме, прям картинка, картинка, да? Прям сурет. Прям әдемі, әдемі. Әдемі, әдемі. Сол Ментон қаласы сондай әдемі тоже өзінен. Курортың жері екен. Білмедік те. Бұл Италия мен шекара болып келеді. Италияда Италияны басып өтеміз ғой. Қазір прям өтеміз. Негізі Италияның адамдары туралы да естідік негізі, бірақ та біз ешкімді осындай прямо сөйтіп прямо айтпаймыз. Иә. Басқа адамдар сияқты біз бәріне өте сенбіз, сенбіз. Иә, барлығы адамдар ғой. Адам баласы. Сол, бірақ кім білет, қалай, кім? Кім қалай? Европаға келсеңіздер, өздеріңіз көресіздер ғой. Адамдарын, менталитеттерін. Соған. Через 200 метров круговое движение. Первый съезд. Чтобы мүмкіндік болсын деп сіздерде, соны тілейміз біз. Осы жерге, конечно, ақшамен келу керек, білмеймін. Бірақ сол айтқандай, біз әлі жұмысты істеген жоқпыз осы жерде. Хотя жұмыс істеу керек, ақшамыз, конечно, Құдайға шүкір бар әлі кішкене. Бірақ бітіп жатыр.
келсе видеолардын жумуштан болот шаар деп. Я. Я. 200 метров. Круговое движение. Сол қазір осы Франциядан шыққасын, мынау Ментон қаласын сүрен дегенбіз, міне әйелдер прямо жол шығай жүреді, жол Я кедейлер ма, көп аз ба, өйткені демалатын кісілер көп. Басқа адамдар да қаларды көріп қой, құрай сұртасын, басқа бермесін. Я, басқа қаларда өте, анандай, Марсельда көрген шығарсыздар видеода, прямо атысы батқан жерге түстік, құрай сұртасын. Дала, да, да, кісілер ұйықталатыр. Кедей адамдар көп. Мына жер енді кішкентай қала болғаннан кейін тыныш деп ойлаймын, өйткені бәрі бір бірін білетін де шығар, может 30 мың адам тұратын болса 28 мың, кішкентай осындай қала, коммуна. Әнекі үстінде мост, ол мүмкін ол үлкен трасса шығар, біз бірақ бесплатный дорогамен таңдадық мен жаңағына. Иә, біз осындай Waze дейтін приложение тағы айта кетеміз. Европада, Европа емес, басқа елдерде де бар шығар. Ну, бірақ бізге ана жерде Польшада айтқан, мынау предложениемен тегін жүруге болады трассаларда. Иә, выбираешь там функцияларды, настройкаларды. Ага, қазір пауза қоямын, келесі видеода жалғастырамыз.